Петропавлда кикбоксингтен солтүстік Қазақстан кубогы атты республикалық турнир өз жалауын көтерді. Аталмыш жарыс кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына арналған. Сайыс 70-ке жуық былғары қолғап шеберінің басын қосты. Үш күнге жалғасатын жарыстың ашылу салтанатында арна тілшілері де болып қайтты. Жарыстың ашылу салтанатынан соң алаңға 57 салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен алғашқы жұп шықты. Жерлесімізбен семейлік спортшының арасындағы жекпе-жек петропавлдықтың пайдасына шешілді. 16 жасар Жанат Төрегелдиновтың де қарсыласы Шығыс Қазақстаннан болды. Жаңа ғана тартыста кездесуін өткізген ол ширақ қимылы және өзіндік техникасымен көзге түсті. Спортшының дайындығы зая кетпей 3 раунд нәтижесінде қарсыласын ұтты. Мен Шығыс Қазақстан спортсмен шықтым, 3 раунд нәтижесінде жеңіске жеттім. Ертең тағы да бой болады, жеңіске тапсамыз тағы да. Жалпы аталмыш жарыстарға еліміздің 7 қаласы мен көршілес 11 облысының спортшылары қатысуда. Шаршы алаңға барлығы 70 кикбоксшы шықпақ. У нас традиционный юбилейный 10-й. Дәстүрлі түрде ақпанда ұйымдастырылатын жарыстар биыл 10-шы рет өткізілуде. Аталмыш сайыс кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына арналған. Оған 16 және одан да жоғары жастағы азаматтар қатысуда. Осының нәтижесінде ұлттық құрамаға спортшылар таңдалатын болады. Жарыс 3 күнге жалғасады. Жеңімпаздар кубок, диплом, грамота және бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Мағжан Ахмазинов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.